Сәлем достар, менің каналыма қош келіпсіздер. Егер сіз бөлме гүлдерін өсіруді жаңадан бастап жүрген болсаңыз, сізге хлорофитум гүлін өсіруді ұсынамын. Себебі бұл гүл аса күтімді қажет етпейді және де жылдам өседі. Мынау жан-жағында әдемі сәнді әрі атростық болады және де өзінің сәні болып тұрады. Қазір кезде мен хлорофитум гүлін көбірек өсіруді жөн көрдім. Мына гүлді еккеніме 2 ай болды қазір. Ал мына гүлді еккеніме 5 айдай уақыт болды. Ол атростығын алу өте оңай. Осылай жұлып аламыз және де оны суға саламыз. Бізге ол 3-4 күнде атростықта тамырлар дайын болады және де оны кез келген топыраққа егуге болады. Бұның бір ерекшелігі суды жақсы көреді, жиі су бүркіп тұру керек. Менің гүлім шөлдегендіктен жапырақтарының ұшы сарғайған. Шөлдесе жапырақтарының ұшы сарғаяды, жиі суарып және де бетіне суды бүркіп тұру керек. Егер ұнаса лайк басып, тіркеліп комментарий жазыңыз, гүлдеріңіз жайқалып өсе берсін. Сәттілік!